Қазақстанның халық әртісі мемлекеттік сыйлықтың иегері актер Нұрмұхан Жантөриннің 90 жылдығына арналып колледждер арасында «Жас арт 2018» театр фестивалі өткен еді. Еліміздің әр аймағынан жиналған жастар арнаулы орта оқу орындарында өнер саласы бойынша білім алып жүр. Екінші мәрте өткізіліп отырған шараның мақсаты бір-бірін көру, бір-бірінен үйрену, бір-бірімен танысу деген жақсы бір сондай ниетпен өткізілген болатын. Осы фестивальдің аясында бізде республикалық ғылыми-практикалық конференция өтті. Өйткені бізден осы бүкіл өңірлердің жан-жақтан біздің балалар келді ғой. Балалардың жетекшілеріне арнайы сондай шеберлік класстар және де өткізілді. Қазақстанның халық әртісі профессор Есмұхан Обаев төрағалық еткен қазылар алқасы студенттер дайындап қатысқан бірнеше қойылымды көріп бағасын берді. Жастардың өнерге, оның ішінде актерлық салаға деген ынта жігерін байқап, алғашқы қадамдарын бағамдадық, дейді профессор. Бір өзіндік эмоциясы бар, өзіндік шешімі бар. Мынау ұстаздар қазір бұларда сабақ береді. Сол ұстаздардың сабақ беру методы мен методологиясы бүгінгі күнге жақын. Бүгінгі күнгі өнермен астасып жатыр. Бүгінгі мына мысалы үшін қимыл қозғалысқа біз көп көңіл бөлеміз. Актердің ішкі әлемін ойшыл актер, ойнайтын емес, ойлайтын актер тәрбиелеуде бұл кісілер үлкен еңбек етіп жатыр. Сол еңбектердің біріне бүгін басшылық жасап, мен сол облыстан келген балалардың ынтасын көргенде, облыстан соған бөлініп жатқан көңілді көргенде бір шүкірлік тәубашілік еттім. Ең үздік әйел бейнесі жүлдесіне Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы колледжінің студенті Айнұржан Орынбасарова мен Ақтөбе көпсалалы Тарлан колледжінің студенті Ақбота Атшыбаева ие болды. Мұқағали Мақатаев атамыздың «Қош махаббат» спектаклін алып келген болатынбыз. Сондағы басты рөл Банудың рөлі маған бұйырды. Қазылар алқасына ұнапты, сондықтан марапаттап жатыр. Ең үздік ер адам бейнесі аталымы бойынша Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінің студенті Нұрсадық Дарын және Алматы құрылыс және менеджмент колледжі шығармашылық мамандықтар бөлімінің студенті Фархат Тоқтиев марапатталды. Ең үздік негізгі кейіпкер жүлдесіне Алматыдағы Ермашов әуесқой театрының актрисасы Ариза Асқарова мен Жамбыл гуманитарлық колледжінің студенті Әлібек Малғаждар ие болды. Ал қойылымдарды сарапқа салу барысында бірінші орын Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінің «Келіндер көтерілісі» комедиясына, екінші орын Темірбек Жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясы колледжінің «Маски» қойылымына, ал үшінші орын Ақтөбе көпсалалы Тарлан колледжінің «Қош махаббат» қойылымы мен Ақансер атындағы Көкшетау мәдениет колледжі дайындаған «Мәңгүрт» спектакліне берілді. Үшінші курстың емтиханында алған нәрсе болатын, сол кезде мен шыны керек ана жайлы бір қойылым келді. Содан кейін көп іздедім, бірақ өзіме жақын осы Найман Анна болды. Бая қарағанда ұстазымыз айтқан бойынша жаңағы актуальный проблема дейді ғой қазіргі заман. Соны жаңағы алдым. Бас жүлдені Золушка қойылымы мен Темірбек Жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясының колледжі жеңіп алды. Бұл спектакльға біз жалпы бір жыл бойы дайындалдық. Жаңағы вокал жағынан болсын, би жағынан, барлық жағынан бір жыл бойы тиянақты түрде дайындалды. Және осы спектакльмен біз Қарағанды қаласында да фестивальға қатысқан болатынбыз. Және қазір осы бір жылғы еңбегімізбен бас жүлдеге ие болып тұрмыз. Аз ғана уақыт ішінде бір-бірінің өнерін тамашалап, дос тапқан жастар келер жылы жүздескенше деп қимай қоштасты.